тағы да дейін деп тұр. Өзінің айтуына қарағанда сөзінің алды болдау биылғы өткір. Жайлау емес қоғамда қарасайшы, аш көзденіп бір-бірін жиын деп тұр. Ана тілін білмейтін шенеуніктер сипағанды білмейтін сиыр боп тұр. Діннің атын жамылған содырлар көп, әрқайсы бір-бір секта ұйым боп тұр. Ар-намысын ұрлатқан көшелерде қыздардың барғын батау киім боп тұр. Еркек үйленіп, ал қызға қыз, жастарын кейін кеттау, кейін кеткір. Шындықты айтақ деген азаматтар билікке жағынуға бейім боп тұр. Ертең қызметінен аттастайды, көкелерім сөйлесе жиынды өткір. Кітабын өткіз алмай жазушы жүр, берілер қаламақы тыйым боп тұр. Көзіңмен осыларды көріп тұрып, көңілім алай-дүлей қиын боп тұр. Жылқыңның ұрланғаны ештең емес, рухымның ұрланғаны қиын боп тұр. Ол рас, жылқы шедің құрық салған, соңға ту биені шығып салған. Айтыстардан шеттеушен жазда жайлау, қысты күні қыстаудан шығып шаруам. Ат басын алатауға алғаш тұрдым, қарбекі бүйір жылқым тынышталған. Жылқыңды қасқырлар жеп кетпесін деп ұпай алғың келемей ұрысқаннан. Түс тағысы азайып кетті, жоғалып кеткен қазір, қанымыз қастыққа көп жұғысқаннан. Елміз деп көк бөрінің төсінен бен еңсемізді ұяламыз түгістаудан. Дөкейлер вертолетпен аңға шықса, мың жыртқышты құртады бір ұшқаннан. Солардың арасында біреуі жоқ, қылмыскер ретінде шын ұсталған. Мені туған арқада арқар бітіп, сені туған азайды шығыстардан. Жоқ бөріні айтып ал өрістен, не пайда маңдай шеген тырысқаннан. Таланың қасқырларын автоматпен, қаланың қасқырлары қырып салды.